Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Менің есімім Әзімберді Балжан Қанатқызы болады. Мен сіздің дәрігеріңізбін. Егер де қазір сіздің рұқсатыңыз болатын болса, біз жүрек аускультациясын жүргіземіз. Біріншіден, жүрек аускультациясы, яғни жүрек аускультациясын жүргізу арқылы біз жүректегі жалпы жүрек құрылымын, қан айналымын тыңдау арқылы жүрек құрылымын анықтауға болады. Жүрек аускультациясының негізгі мақсаттарына тоқталатын болсақ, жүрек аускультациясы жүрек тондарының ырғақтылығын, ритмін анықтауға, сонымен қатар жүректің жиырылу жиілігін, яғни ЧСС деп атаймыз, соны анықтауға және де патологиялық шум бар болатын болса, оны анықтауға көмектеседі. Жалпы жүрек аускультациясын жүргізу кезінде міндетті түрде ұсталыну керек қағидалар бар. Олар біріншіден жүрек аускультациясын жүргізетін комнатаның, бөлменің жылы болған дұрыс. Өйткені біз науқасты бел аймағына дейін шешіндіреміз. Содан соң барып науқасты тыңдайтын кезде осы бөлменің тыныш болған дұрыс, өйткені дәрігерге артық шумның қажеті болмайды. Содан кейінгі және жүрек аускультациясын жүргізу кезде фонендоскопты науқас денесіне қоятын кезде міндетті түрде фонендоскоптың жылы болу керек. Ол үшін біз қолымызды фонендоскоп басына қою арқылы жылытып аламыз. Содан соң кейінгі тағы да ең маңызды нұсқау, яғни қағида, ол жүрек аускультациясын жүргізу кезінде тыныс шумдары дәрігерге кедергі жасамау мақсатында пациенттен тынысыңызды ұстаңыз, демалмаңыз деп сұраймыз. Сол негізгі қағидалар болып табылады. Содан кейінгі жалпы жүрек аускультациясы тұрып тұрған кезде, отырған қалыпта немесе жатқан қалыпта, сол бүйірмен жатқан қалыпта және оң бүйірмен жатқан қалыпта жүргізіледі. Қазір жалпы жүрек аускультациясының негізгі өзінің жасалуына келетін болсақ, жалпы 5 нүктесі бар жүрек аускультациясының және әрқайсының өзінің кезегі, әрбірінің кезектерімен жүргізіледі. Сізге жүрек аускультациясын жасауға рұқсат бересіз бе? Сізден өтініш бел аймағына дейін киіміңізді шешуіңізді сұраймыз. Жоқ, маған екінші қабырғаны алып керек, сондықтан да киіміңізді шешуіңіз керек. Жалпы бірінші жүрек аускультациясының бірінші нүктеге келетін болсақ, оны біз қалай анықтаймыз? Бірінші пальпация, жүрек аускультациясы аймағына пальпация жасау арқылы жүрек ұшын тауып аламыз. Жүрек ұшын тауып алғаннан кейін, жүрек ұшы ол бізде 5-ші қабырға аралықта орта бұғана сызығы бойымен 1 см ішке қарай орналасқан. Осы аймақта митральды қақпақша, яғни бірінші нүкте митральды қақпақша болып табылады. Тыныс алыңыз, тынысыңызды шығарыңыз, демалмаңыз. Біз бірінші нүкте, яғни митральды қақпақшаны тыңдадық. Мұнда 2 тонды да тыңдауға болады. Бірінші тон басымырақ естіледі. Одан кейінгі екінші нүкте, яғни ол аорта қақпақшасы болып табылады. Аорта қақпақшасы екінші қабырға аралықта төстің оң жағында орналасқан. Демалмаңыз. Демала беріңіз. Аорта қақпақшасы, яғни екінші нүктеде біз 2 тонды да естеміз. Мұнда екінші тон басым естіледі. Үшінші нүкте, ол екінші қабырға аралықта төстің сол жақ аймағында орналасқан. Мұнда өкпе сабағы қақпақшасын тыңдаймыз. Демалмаңыз. Демала беріңіз. Өкпе сабағы қақпақшасында 2 тонда естіледі, екінші тон басым естіледі. Төртінші нүктеге келетін болсақ, төртінші нүкте төстің семсер тәрізді өсіндісінің негізінде орналасқан, яғни мұнда 3 жармалы қақпақшаны тыңдай аламыз. Демалмаңыз. Демала беріңіз. 3 жармалы қақпақша, яғни төртінші нүктеде 2 тонда естіледі, бірінші тон басымырақ естіледі. Содан соң ең соңғысы 5-ші нүкте, Боткин эрба нүктесі, 3-ші қабырға аралықта төстің сол жақ аймағында орналасқан. Демалмаңыз. Демала беріңіз.
Водкиннің әрбір нүктесінде біз 2 тонды да естілеміз, мұнда 2 тон басымырақ естілген. Жалпы қорытындылай келе, сіздегі жүрек тондары анық, ритмді, қалыпты, ырғағы қалыпты, және жүректің жиырылу жиілігі сізде 82. Сау болыңыз. Сау болыңыз.